Саламатсыздар. Қазақ таймыстың тарихтерінің бүгінгі қонағы мемлекет және қоғам қайраткері, кезінде ауыл шаруашылық министрі болған, Қостанай облысында әкім болған, алғаш егемендік алған кезде қазақ үкіметін басқарған саясаткер, дипломат Балташ Тұрсынбаев мырза. Әуелгі сұрақты соңғы кезде көп талқыға түскен экс-президент Назарбаев туралы сұрасақ, Назарбаев осының алдында сұхбатыңызда өзіңіз айтқандай қашты, қашпады, елде емес деген талас болды. Сонымен бірге тура сол кезде Назарбаевтың өзінің үндеуі ел астанасында екендігін айтқан үндеуі шықты. Сондай ақ жоғарғы биліктегілердің ресми мәлімдемесінде экс-президенттің саясаттан әлі кетпегендігі айтылып жатыр. Осы туралы және шынымен экс-президент астанада ма? Қошбек, бұл сен қойып отқан сұрақ халықтың көпшілігін елең еткізіп мазалайды. Неге десеңіз, мына ең бірінші халыққа мәлімдеме жасау үшін мен қазақ халқын құттықтап қояйын деп едім. Мынау қаңтар көтерілісі ол біздің ұлтқа жақсы әсер етті. Біз енді осыны пайдаланып қазақ ұлты арман қарай дамитын болса, мына узурпаторды, диктаторды, ана пирамиданың үстінде отырған егер жөнгі салатын болса, әділ сот болатын болса, сол кезде бар біздің халықтың көзі ашылып, арман қарай дами бастайды. Ал егер мынау жабулы қазан осылай жабулы қалатын болса, жартылай шешім қабылдап, біз байқап отырмыз ғой не болып жатыр. Өздеріңіз қараңыздар, төрті күні, бесі күні, алтысы күні, үш күн халық мынау жаппай Алматыда шеруге шыққан кезде бір енді соғыстың бір түрі болды. Жан жақтан автоматтарменен, пушкаменен атып жатты. Бірақ ешқандай халық қорққан жоқ. Артынан алтысы күні мен ойлап қарасам, біз соның ішінде жүрдік, өк деген жоқ, аман қалдық деп сол кезде ғана ойландым. Ауған шекен мен ойланғам жоқ, сол қалыппенен бірге жүре бердім. Бірақ қалыққа менің айтқаным біреу болды. Бейбіт шеруге шықтық, біз жеңдік, билік қашып кетті, ешқандай биліктің өкілі жоқ қазір. Ішкім өлтіріп жатқан жоқ, ол бес күн болған әңгіме. Мародерствоны тоқтатыңдар, мына ғимараттарды жаппаңдар, бұл қазақ мемлекетінің меншігі деп шаршамай, шалдықпай, талмай осыны мен халыққа түсіндірдім үш күн бойы. Өкінішке орай енді шығын болды, әжептәуір мынау не ғимараттар жанып кетті, жанғанда енді мына орталықтағы басқа жер аман қалды, адам шығынында болды. Енді ол адам шығыны бүгінгі күні мына билік олардың барлықтерін террорист демекші, олар ешқандай террорист емес, олар бейбіт шеруге шыққан адамдар, қазақтың келешегін ойлаған адамдар. Сол келешек қазақтың мазалағаннан кейін барып шықты, әйтпесе олар ешқашанда шықпас еді. Енді алып қарайық. Сол үш күннің ішінде мен ең дүние жүзіндегі үлкен-үлкен ақпараттарға интервью бердім. Ең әуелі BBC алды. Мына Интерконтинентал гостиницасында. Неге десең, ана орталық алаңға келуге қорықты олар. Ол жерде бір сол үкімін ненің BBC-дің біреулер қорқытқан ба, сондықтан олар келмеді. Мен шақырғаннан кейін мен бардым. Екінші күні француз телевидениесі сұхбат алды.
өзінің сұрақтарын қойды. Алаңда, ана стелланың жанында, содан мынауға жанып кеткен акимат жағына қарай шақырып, олар интервью алды. Кешке таман Россияның мына телекомпаниясы Дождь деген, олар сұхбат алды. Содан кешке таман Америкадан звондады. Американың Washington Post газеті менің ана Дождьға айтқанды келтіріп мәлімдеме берген америкалықтарға. Бұл жалғыз массивтің істеп отқан емес, бұның массивтің үстінде, массивтің ар жағында ертеде жоспарланған бұл террор Назарбаев оны бастаған деген айтқан менің сөзімді соны келтіріп Американың газеті басып қойыпты. Ол нені көрсетеді? Дүние жүзі болып Қазақстанның не болып жатқан, Қазақстанда не болып жатқан байқап отыр жанды жақты. Қазақстан бұл кішкентай мемлекет емес. Қазақстан екі үлкен лаңкес мынау алып мемлекеттердің ортасында тұр. Ол мына жағында мінекей Қытай, коммунистік Қытай өзінің халқын басқа маңайда көршілердің барлықтеріне маза бермей тиісіп қырғандарын қырып, жойғанын жойып, бәлен жылдан бері мінекей күшейіп алғаннан кейін үстемдік көрсетіп отыр. Ол мына Қытай. Россия мына жағынан бұрынғы ескі ракеталарын кішкене жөндеп алды дағы майлап, сайлап, сырлап, енді бұлардағы сол күш көрсетіп, Украинаға, Грузияға, ар жағындағы үш прибалтық мемлекеттеріне күш көрсетіп отыр. Сондықтан біздің Қазақстан осы екі алып мемлекеттің ортасында тұрғаннан кейін дүние жүзінің саясаткерлері Қазақстанда не болып жатқанның барлықтерін олар білу керек. Әр түрлі адамдардың аузынан есту керек. Сондықтан мен енді шындықты айтуға тырыстым, айттым. Неге десең, шет елдің мына бақтарын мен білем. Егер бұлай қазақшылап ақырын-ақырын жылтырлатсаң, ешқашан олар сенің айтқаныңды баспайды дағы, көрсетпейді дағы. Ол енді белгілі. Ал енді жаңағы сенің қойған сұрағыңа келейік, айналып. Сенің сұрағыңа айналып келетін болса, анау үндеуді Назарбаев ол бұрынғы постпредство дей, біз ол ғимаратты, мен ол ғимаратты өте жақсы білем, соның ескі зданиесі бұл. Қазір посольство онда, елшілік, Қазақстанның елшілігі. Сонда бірдеңе айтқан, содан кейін 4 минут 37 секунд па немене барлығы. Бірақ соны 27 рет қиып, бірімен бірін жалғастырып, әрең дегенде мына мамандар берген, көрсеткен. Енді қайда деген сұрақ туады. Бұл Назарбаев деген диктатор қазір бұның қолында 145 миллиард доллар активі бар. Қолында ол. Қолында жоғы қаншама. Оны ешкім санағанда жоқ, әлі санайды ғой. Бізде бар ғой экономистер, финансистер. Сондықтан ол басқа мемлекетте болуы мүмкін емес. Ол қазір Россияда, Москвада. Ресейліктерде соны айтып отыр қазір. Ол Москвада дейтінім, оның ертеден дайындалғаны. Анау Ельцин марқұмның кезінде бұған Черненконың дачасын, генеральный секретарь Черненко деген болған, Константин Устинович, соның дачасын мынаған сыйлаған. Өмірлік мінекей саған сыйлай, осыған тұр, осыған демал, сен деп, қолын босаған кезде. Ол дачыны, бұл Россияның специалистерінің со кезде айтқаны бойынша, неге десем мен жақсы білем, Россияның мамандарын, Россияның сол саясатпен шұғылданып жүргендерін. Ол оны барғандағы Черненконың дачысының барлықтерін сырып тастаған бұлдозер, жерін қалдырған, ағаштарын қалдырған, үш құрылыс салған ол. Біреуі
öz семьясымен тұрады. Екіншісі қонақтар тұрады. Қонақтарды қабылдайды. Үшіншісі мына сол дачаның төңірегінде жұмыс істейтін адамдар тұрады. Оларды сменамен әкеп тұрады екен. Автобуспен сол уақыты өткеннен кейін кетеді, бірақ там бір сутка соның басында Назарбаевты күтіп, сылап сипап сонда тұратын көрінеді мына адамдар. Сондықтан ол сол дачада тұрып жатыр. Неге десең, оны Россияның разведкасы айтты. Ол шындық. Өзің алып қара. Қандай да бір айғақ бар ма? Ә. Қандай да бір айғақ бар ма? Енді ол егер арабтарға баратын болса, арабтар айтады, енді біз ешқайда шығармаймыз. Міне осы арада қамаймыз. Мына алған ақшаларыңмен бөлісесің. Болды. Қытайға баратын болса да сол. Европаға баратын болса, Европа официально оны түрмеге қамап ұстауы мүмкін. Содан кейін алады да айтады, ал енді айт. Қайдан алдың мұндай қаржыны? Қалай алдың? Арман қарай не істейсің дейді. Егер ақшқа баратын болса, онда да қамап ұстайды. Заңды түрде қамап ұстайды дағы тергеу жүргізеді. Сондықтан оны тек Россия ғана, тек Москва. Москвада отырады. Енді ешқайда шықпайды. Енді оның екінші бұның зардап шеген ертең қазақ халқы. Біз зардап шегеміз. Неге десеңіз, бұның анау жаңағы үлкен қаржыларына, мынау әгі қазақмыс секілді, анау әгі Кармет комбинат секілді, Казцинк секілді, Ульбинский металлургический комбинат секілді, тағы да басқа 20 шақты бізде үлкен-үлкен комбинаттар бар. Сақал-Осар, Байский дейді, дүние жүзінде ең бірінші орында. Алтын кендерінің барлықтары бәрі Назарбаевтың қолында. Онда Россия одан айырылмайды, ішінге бермейді, ешқайда шығармайды да, соларда отырады. Ол ана жерден телефонмен айтып отыр қыздарына, Европаға кетіңдер, анау інілеріне олардың бәрі жүнсақал, жүнсақалдарға айтып жатыр, сендер арабтарға барыңдар, ал енді мына Турцияға ешкім бармайды. Турцияға ғана бір жүнсақал кетіпті, Бекболат деген. Одан басқалар бармайды. Осында ғой Бекболат. Енді соны айтып жатыр кетіпті деп, қайда болса онда болсын ол Бекболаттың бары не жоғы не, неге десең оны да қамайды ғой, көп уақыт қалған жоқ. Мінекей осындай жұмыстар жүріп жатыр. Ал енді менің тағы да біздің халыққа айтатыным, мына 30 жылда шіріп кеткен Назарбаевтың төңірегінде жүрген ана өздерінше шолақ белсенді идеологтар қазақты бірнешеге бөле бастады. Мынау батыстың қазағы, мынау шығыстың қазағы, мынау солтүстіктің қазағы, мынау оңтүстіктің қазағы, мына қазақтар нашар, орысқа сатылып кеткен, солтүстіктікі, шығыстікі орысқа сатылып кеткен, оңтүстікі қазақтары дұрыс, бірақ олар енді өзбекпенен шатасып кетті, батыстың қазақтары бұлар тентек, қиянқы деп осылай қазақты бірнешеге бөлді бұлар. Ал енді мына қаңтардың событиясында қазақтың ешқашан бөлінбейтіндігін қазақ өзі дәлелдеді. Біз өзіміз сол төрт күнде бірінші күндері шеруге шыққанда сұрадық қой, неге шық? Ол айтады, біз шықтық Жаңаөзенді қолдап жатырмыз, Жаңаөзеннің халқын. Екінші күні айтты, Ақтаудың халқын қолдап жатырмыз деді. Дұрыс, дұрыс, батыстың қазағын, Жаңаөзеннің қазақтарын қолдады, Ақтаудың қазақтарын қолдады. Ал енді осыдан екі-үш күн бұрын мына батыстың ақылды азаматтары айта бастады. Біз не отырмыз? Бізді қолдады ғой, шеруге шыққанда. Ана Алматы қаңсырап қырық балды, атты, қырды, тірі қалғандарын түрмеге отырғызып жатыр. Өлгендер көп тастады. Біз енді соларды қолдауымыз керек деп, олар қайтадан шеруге шығып жатыр. Шығады қазақ халқы. Егер мына қаңтар көтерілісін қолдап тұрып, егжей тексеріп, халыққа түсіндіріп, бұлай айтпайтын болса, және халық сенетін адамдар айту керек оны. Халық сенетіндер.
anau ne деп отырған адамдар емес, Европада, не болмаса Арабстанда, не болмаса тағы бір жерде мына YouTube каналдар бар, айналып тұр, айтып, осылай-осылай болды деген болмайды. Біздің қазақ қазір 30 жылдың ішінде әжептәуір зардап шекті, мына бетпе-бет деген бар. Соған сенеді. Бетпе-бет ақпаратқа сенеді. Аны жақтан қақсаған менен болмайды. Оның өкілдері мына жерде бір дегенлерді айтып, қақсап жүр. Оған да болмайды. Сондықтан біз айтамыз, ДВК дейміз, көші дейміз. Ол жерде өте-өте білімді жақсы азаматтар бар. Сондықтан сол жігіттер мына жерде түсіндіру керек біздің халыққа. Осы не болып жатқан? Қудаламау керек. Олар ешқандай террорист емес. Көші дағы, ДВК дағы, олар ешқандай террорист емес. Оларды Назарбаевтың ойлап тапқаны. Өзі ойлап тапты да аларға айтты, содан кейін есіл соты деді, әлі күнге шейін соттың шешімі жоқ. Ал енді мақты болатын болса, соттың шешімі неге жерге келмейді? Олар террорист болатын болса. Міне мына қаңтарда бір көшінің азаматы бірдеңе деді ме екен? Не болмаса бір ойлапты ма екен? Ойыншық пистолетпенен. Үй қою керек қойын. Бір қазақты бір нешеге бөліп, біреуі террорист, біреуі террорист емес. Біреуі террорист, біреуі террорист емес. Одан мына қаңтар көтерілісінен біз тәжірибе алып, өзіміздің мына алдымыздағы мақсаттардың барлығына жетуіміз керек. Енді осы жерде батасы бір сұрақ. Жаңыректе енді қаңтар оқиғасынан кейін, қаңтар қанды қырғыннан кейін көптеген адамдар сол кезде қайтыс болған адамдар, олардың енді ресми билік 227 адамның тізімін айтып отыр, бірақ тізімін әлі берген жоқ, тек санын айтып отыр. Қоғамда әртүрлі сөз бар, одан көп болуы мүмкін әлі қайда деп. Одан басқа жаңыректегі мысалы бүгінде белең алып жатқан қайтыс болған адамдарды көруден қайтадан қазып алу деген дүние болып жатыр. Сонымен бірге алаңда жүріп жарақат алғандар, ол енді жаңыректегі биліктің айтып отырған экстремист тобынан жараланды ма, жоқ әскерилердің қолынан жараланды ма, мысалы осыларды больницада мысалы емделіп жатқан жерден емделуге мүмкіндік бермей сезалар қалып кетіп жатқан жағдайы. Осыған енді мысалы өзімізде бір қоғамдық комиссияның тосқыл тағы да құрылып жатқан көптеген қоғамдық комиссиялар бар. Не істеліп жатыр, не істей аламыз? Біз енді қоғамдық комиссия құрдық, тәуелсіз ол. Оның ішінде беделді адамдар бар. Мысалы Ермұрат Бапи, Рысбек Сәрсенбай, Еркін Рақышев, оның ішінде мен де кірдім. Оның ішінде журналист ретінде сен де барсың, тағы да басқа азаматтар бар. Енді біз оны құрғанымызға өзі 3 күн ба 4 күн өтті. Соның өзінде көптеген қолғаттар келіп түсіп жатыр, көмек сұрап жатыр, уақиғаның қалай болғанының барлықтарын айтып жатыр. Солардың бәрін біз жинап, мына әгі қорықтың шетіндегі СИЗО дей ме, соған біздің азаматтар барып қайтты. Түрменің бастықтарын қатаң түрде айтып ескертті. Егер олар сол арадағы түрмеде отырған біздің белсенділерді ұратын болса, соғатын болса, біз бәрібір түрінде тауып аламыз. Содан кейін менің бір түсінбейтін сұрағым, енді Тоқаев президент қой, мемлекеттің президенті. Ай енді кішкене қимылдау керек қой. Бұлай енді көзді ашып жан-жағына байқау керек қой. Ойлану керек қой. Неге ұрып жатыр осылардың барлықтарын? Неге мынаны көрден қазып алып, біз қайтадан оны тексереміз деп ондай жасап жатыр? Неге? Оның барлықтары Назарбаевтың адамдары. Полицияны басқарып отырған, КМБ-ні басқарып отырған, прокуратураны басқарып отырған. Прокуратура деген орган енді мемлекеттік надзор. Осының барлықтарын бақылау керек. Қой дегеніне қою керек, тоқта дегеніне тоқтау керек. Заңды бұздырмау керек полицияға. Қаулар өздері бірге қосылып алған соларменен. Енді президенттің оған
құзыреттілік жетпей отыр ма бәдің бәлі? Жетпей отыр ғой. Неге десе солар отыр ғой. Өзі генеральный прокурор дейді. Бір сутка бұрын қойып кетті оны. Назарбаев президенттіктерде кетіп кететін кезінде бір сутка бұрын, бе екі сутка бұрын қойды. Қазіргі отырған генеральный прокурорды. Анау Тұрғынбаевты кім қойып кетті? Назарбаев қойып кетті. Тоқаевтың ешқандай қатысы жоқ. Тұрғынбаев Тоқаевты тыңдамайды да. Неге тыңдайды? Бұл Тоқаев оны тағайындаған жоқ. Ал кімге жұмыс істеу керек ол? Ал ол следователь болып жүргеннен бастап Назарбаев бұны тағайындап, жетектеп министр қылып алып келді. Ішкі істер министрлігі қылып алып келді. Енді қазір Назарбаев билікте жоқ, президент Тоқаев қояды. Соны айтып отырмын ғой, енді Тоқаев неге шара қолданбайды? Егер сен өзің білмесең, шақыр, айтайық біз, түсіндірейін, сосын халыққа түсіндірейін. Не деген сұмдық мынау? Сонда немене? Генеральный прокурор болатын адам жоқ па бізде Қазақстанда? Министр болатын адам жоқ па? Тоқаев мырза ойлану керек қой. Ал енді болатыны болды. Қаңтар көтерілсе көріп отырмыз біз. Енді мынаның барлығын бейбастықты тоқтату керек қой. Өлтіруді, қыруды, өлгендердің аруағын қопарып, мәйітін қопарып алып, біз оны тексереміз дейді. Айтпайтындар жоқ, істемейтіндер жоқ. Тоқтату керек бұның барлығын. Әйтпесе қайтадан енді қаңтар емес, білмеймін енді қандай көтеріліс болатынын, бірақ көтеріліс қайтадан қайталануы мүмкін. Ел президенті Тоқаев осы қаңтар оқиғасынан кейін біраз үндеулер жариялады. Енді осы жерде тәңіректегі үкіметпен, парламентпен талқылап жатыр. Дей тұрғанмен мынау қоғамдағы түрлі ұйымдар бар. Бүкіл мысалы қоғам қайраткерлері бар. Сондай сырттағы халық арасындағы мен әр ақылдасқанда ештеңе өткізген жоқ қой. Неге? Ол әлі Назарбаевтың айтып кеткен өсиетінен арылып болған жоқ. Сол Назарбаевтың өсиетін орындап жүр ол Тоқаев. Неге десең, не деген сұмдық? Парламент анау. Байбек деген басқарады оны. Байбек кім ол? Ұры, коррупционер, миллиардер, долларовый, пианист. Депутаттар қойып қойды, екі палаттың екеуіне де. Байбек. Назарбаевқа списікті апарды, ана қол қойып берді, енді солар отыр. Тоқаев барып оларға өзінің пікірін айтады, солар арқылы халыққа үндеу жасайды. Халық түсініп отыр. Сондықтан халыққа тура үндеу жасау керек. Ешқандай Нұр Отанның керек жоқ. Ол өзінің жұмысын істеп баяғыда бітірген, ол мынау әлгі саяси қоқысқа кеткен деуге болады, кетпесе кетеді ерте. Сондықтан Тоқаев мырза, егер біздің мемлекет арма қарай дамитын болса, егер ол саяси реформалар жүргізетін болса, саяси реформалар жасайтын болса, онда халықпен жұмыс істеу керек, халыққа тура үндеу жасау керек, сосын халықтың өкілдерін жинау керек. Не сонда 24 сағат уақыты жоқ па? Алматыға кел, жина. Ақтауға бар, жина. Шақырып отыр Ақтаудың жігіттері. Келіңіз, президент мырза, біз сізбен кездескіміз келеді деп отыр. Атыраудың азаматтары кел деп отыр. Неге бармайды? Ауыл сол арада барады да анау парламентке жүгіріп барады. Не парламентте не бар ол біткен нәрсе? Президент Тоқаев енді алды да осы қоғам мүшелерімен жұмыс жасайды ма онда? Ол енді ешқандай жұмыс жасап жатқан Тоқаев жоқ. Арман қарай егер мүмкін жасауы, неге десең бұлай болуы мүмкін емес. Егер осылай тұра беретін болса, ол көтеріліс қайтадан болады, халықтың шығыны қайтадан болады, халық бәрібір тоқтамайды. Одеке модекеде бегенімді енді ішкім әкелмейді дағы, ол Россиядағы ақмақ емес, қайта-қайта енгізіп, алып беріп, алып кетіп, алып беріп, алып кетіп. Содан кейін бізге одеке бе дейді, бір теңіне келіп жоқ олар. Тәжік, әй өздерін түзеп алсын. Білеміз біз тәжіктің кім екенін.
Özler bize basın. Ermenlerdi bilemiz. Soğustu öldürdü. Özün kişilerini öldürdü. Azerbaycanlarını öldürdü. Ana sonra gelip Karabağ'da kaçıp gitti Ermenlerin. O dükümün türü solma. Ne deyken bu özü? Ya var mı bana o dükümünü kurban adamlardan? He koymay mı? Bilemiz koy biz ana nen kim eken. Tersip derdim. Rahmet. Baldasağa. Oyunuz günümüzde. Rahmet.